Тахау яқтану атындағы драма театр залы университет қауымға толды. Күмбірлеген күй халықты бір сергілтіп тастат. Байқаудың Ақжелең аталуы да тектен тек емес. Ақжелең күйінің 62 түрін бір-біріне ұқсамайтында етіп түрлендіре тартқан осы Қазанғап бабамыз болатын. Қазанғап Тілепберген олын 160 жылдығына арналған Ақжелең халықаралық күй байқауын тұңғыш рет өткізіп жатырмыз. Бұл республика бойынша халықаралық деңгейге көтерген шара бірінші рет деп неке келген қонақтар айтып жатыр. Бүгінгі сайысқа жалпы 30 өнерпаздар қатысуда. Халықаралық дегеніміз бұл сайысқа Түркиядан, Ресей Федерациясынан, Башқұртстан, Татарстан, Тыва республикаларынан қатысып өнерпаздар өздерінің мінекей Қазанғаптың күйлерін орындап, өз ұлттық жаңағы инструментінде орындап сол өнерлерін көрсетеді. Байқауға қатысуға 31 өнерпаз іріктелген. Олар 18 бен 30 жас аралығындағы күйшілер. Байқау шарты бойынша сайыскерлер Қазанғаптың үш шығармашын орындауы тиіс. Ең бастысы орындалу шеберліктер ескеріледі. Сонымен қатар қатысушыларға күйшінің көкіл және құс қайтару күйлері өз елдерінің ұлттық аспаптарында орындау міндеттелген. Шетелден келген қонақтардың шарадан алған әсері бөлек. В Казахстане впервые, в Актюбе тоже впервые. Мен Казахстанға бірінші рет келдім. Ақтөбеге де алған әсерім шексіз. Халықтың өнерге деген қызығушылығына қайран қалып отырмыз. Мұндай деңгейде шара өткізудің өзі дәстүрлі өнерге деген құрметтің жоғары екенін көрсетеді. Қатысушылардың ауқымы кең, жан жақты шақырылған. Башқұрт, орыс, түрік демей бірнеше ұлттың өнерлі балаларын бір жерге тоғыстырған Қазанғаптың тойы үш күнге жоспарланған. Үш күн қатарынан домбырадан күй төгіледі. Өнерге шөлер кегендер Тахау Яқтанов атындағы драма театрға тегін кіріп, сусын даялады. Сайыс жеңімпаздары қорытынды кеште анықталатын болады. Ұйымдастырушылар сайыстың жүлде қоры қомақты дейді. Ардақ Ерубаева, Қанат Таспағанбетов, Тәулік.